Кәмпиттің де пайдалысы болады. Қалаған кептірілген жемістеріңізге мейіз, құрма, жаңғақтарға, бал қосып ағзаға пайдалы, тойымды иммунитетті көтеретін, дастарханды ашатын кәмпит жасаймыз. Алдымен жаңғақтар мен кептірілген жемістерді жуамыз, кептіреміз, ет тартқыштан бірінен соң бірін бір ыдысқа өткізіп аламыз. Үстінен сұйықтау бал құямыз. Дұрыстап қолмен араластырамыз. Формасын ұстайтын масса болғанда барлығын 20 граммдай ғып домалақтап шығамыз. Кәмпиттің өзін осы қалпында да жесе болады, және шоколадқа малып қатырып сән беріп ұсынсақ та керемет. Шоколадты 43 градус маңайына дейін микроволновкада қыздырып алуымыз керек. 15-20 секунд сайын шығарып араластырып тұрамыз. Керек градусқа жеткенде шоколадтың 40 граммындай алып қалып, соңында қосамыз да тез араластырамыз. Градусы 32-ге дейін түскенде кәмпиттерімізді шоколадқа аунатамыз да қалағанымызша безендіріп тоңазытқышқа 30 минутқа қатқанша қоямыз. Жаңғақтар организмге май мен ақуыз берсе, кептірілген жемістер көмірсулар мен дәрумендер береді. Бұл табиғи тәтті энергияны қамтамасыз етеді, жүрек пен иммунитетке пайдалы. Ал шайларыңыз әрқашан тәтті болсын.